Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. 14-ші дәрістің тақырыбы қауіпті жүктерді тасымалдау. Қарастырылатын негізгі сұрақтар. Қауіпті жүктердің жүктелуі. Қауіпті жүктерді тасымалдаудың ерекшеліктері. Қауіпті жүктерге оларға тән қасиеттер мен ерекшеліктерге қарай тасымалдау процесінде белгілі бір факторлар болған кезде тиеу түсіру жұмыстарын жүргізген және сақтау кезінде қоршаған табиғи ортаға зиян келтіруі, жарылыс, өрт немесе көлік құралдарының, құрылғылардың, ғимараттар мен құрылыстардың, сондай-ақ адамдардың, жануарлардың және құстардың өлуіне, жарақаттануына, улануына, күйуіне немесе ауруына себеп болуы мүмкін заттар, материалдар, бұйымдар, өндіріс және өзге де қызмет қалдықтары жатады. Қауіпті заттарды тасымалдау кезінде жарылып кетуі мүмкін, өрт шығарып, адамдар мен жануарларға, сондай-ақ вагондарға залал келтіретін зат, сақтау мен тасымалдауда арнайы шаралардың алдын алуын қамтамасыз етілуі қажет. Зиянды заттар түрлеріне қарай категорияға бөлінеді. Жарылуға бейім сұйықтықтар. Қысымы жоғары және төмен газдар, тез жанғыш заттар, тұрмыста пайдалану үшін бос газдар газ баллондарын тасымалдауға рұқсат етіледі. Қолданылмаған немесе түбінде қалдықтары барлар қауіпті деп саналмайды. Жүк арту кезінде қауіпті заттар техникалық жағынан тексеріліп, шарттарға сәйкес болуы керек. Шыны, ыдыстағы қауіпті заттар арнайы жәшіктер мен кәрзеңкілерге қосымша салынып, олардың арасы жоңқа немесе сабанмен толтырылуы керек. Әрбір оралған заттың сыртқы қабатына жүк артушы заттың қауіптілігін айқындайтын қағаз жапсырады. Бірге оралған, бірақ қауіптілігі әртүрлі заттары бар орамға категорияларына байланысты қағаздар жапсырылады. Қауіпті затты тасымалдау үшін жөнелтпе құжатта нақты атауы көрсетілуі керек. Түрлі категорияда қауіпті заттарды бірге орағанда мөр қалыпты сәйкес категориялар бойынша жапсырылады. Қауіпті заттарға жататын дәрілік заттарды тасымалдағанда белгіленген ережелер бойынша сәйкес шарттары сақталынады. Вагонға артып түсірілу кезінде қауіпті заттың зақымдалмағанына көз жеткізіп, зақымдалған жайт анықталғанда тиісті шаралар қолдану орнынан алынған соң жүргізілуі керек. Химиялық заттардың жұмысшыларға әсері түрлі кәсіптік салада жұмыс жасау кезінде табиғи шикізатты өңдеу және алу, өндірістік өнімдерді дайындау мен тасымалдауда, көлікте жұмыс жасау барысында, ауыл шаруашылығында және басқа да еңбек ету аясында байқалады. Әсіресе түрлі қоспалармен жұмыс жасау химиялық өндірісте байқалады. Шикізат өнімдері, аралық қосылыстар жұмысшылардың денсаулығына зиянды әсерін тигізбей қоймайды. Қауіпті жүктерді классификациялау. Жарылғыш материалдар, сығымдалған, сұйытылған, негесе қысыммен ерітілген газдар, тез тұтанғыш сұйықтар, тез тұтанғыш қатты заттар, өздігінен тұтанғыш заттар, сумен өзара әрекет кезінде тұтанғыш заттар бөліп шығаратын заттар, тотықтырғыш заттар және органикалық пироксидтер, улы заттар және инфекциялық заттар, радиоактивті материалдар, жебір және коррозиялық заттар, басқа да қауіпті заттар. Халықаралық талаптарға және Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес қауіпті жүктерді тасымалдайтын автокөлік құралдарының жүргізушілері құзыретті органмен бекітілген курстар түрінде арнайы даярлықтан өтеді және белгіленген үлгідегі Қазақстан Республикасының аумағында
аумагы боюнча кауптуу жүктөр тасмалдоого уруксат берүү тууралуу көрүктү. Немесе белгиленген үлгүдөгү халкаралык катнашта кауптуу жүк тасмалын жүзөгө асыратын көлүк куралдарынын жүргүзүүчүлөрүн даярлоо тууралуу көрүктү алады. Кауптуу жүктөрдү тасмалдайтын көлүк куралдарынын Казакстан Республикасынын аумагы аркылуу жүрүп өтүү тартиби. Тасмалдоодо жүзөгө асыратын жүргүзүүчү сапар башталганга дейин кауптуу жүктөрдү тасмалдоо боюнча рейс алдында нускау алуу жана анын мынадай илеспе кужаттары болуу тийиш. Автокөлүк куралына тиркөө кужаттары, кауптуу жүк белгиси бар. Осы кагыйдалардын талаптарына сәйкес тасмалдоо багдары көрсөтүлгөн жол парагы, жүргүзүүчүлөргө арналган нускаулык, жүргүзүүчүгө Казакстан Республикасынын аумагы аркылуу кауптуу жүктөрдү тасмалдоого уруксат берүү тууралуу күбөлүк, кауптуу жүктөр тизмесине сәйкес Казакстан Республикасынын аумагында автокөлүк куралдары менен тасмалдоого жиберилетин 1-чи, 6-чи жана 7-чи сыныпты кауптуу жүктү тасмалдоо багдарынын бланкысы, товар көлүк жүк кужаты, жүк жөнөлтүүчү әзірлеген апаттык жагдайда аракет этүү жоспары, тасмалдоочунун, жүк жөнөлтүүчүнүн, жүк алуучунун козголоңс багдары боюнча орналасқан көлүктү қауіпсіз пайдалануды камтамасыз етүүдү бақылау, жол қауіпсіздігі, төтенше жағдайлардың алдын алу және жою жөніндегі уәкілетті органдардың мекенжайлары мен телефондары. Жүргізуші қауіпті жүк тасымалының белгіленген және келісілген бағдарын және тұрақ орындарын қатаң сақтайды. Қауіпті жүгі бар автокөлік құралын жүргізу кезінде жүргізушіге автокөлік құралын орнынан кенеттен қозғалуға, кенеттен тежеуге, қозғалтқышпен ілінісу ажыратылған күйде қозғалуға, қозғалыс кезінде автокөлік құралында темекі шегуге, отты ашық пайдалануға, автокөлік құралын қадағалаусыз қалдыруға болмайды. Қауіпті жүк тасымалдайтын автокөлік құралында бір тіркемеден немесе жартылай тіркемеден артық болмауы тиіс. Қауіпті жүктерді тасымалдау кезінде автокөлік құралдарының қозғалыс жылдамдығын шектеу жол қозғалысы ережесіне сәйкес белгіленеді. Қауіпті жүкті тасымалдау кезінде қозғалыс жылдамдығын белгілеу шектеу жағдайында автокөлік құралында рұқсат етілген жылдамдық көрсетілген тану белгісі орнатылуы тиіс. Қауіпті жүктерді 5 және одан да көп автокөлік құралдарынан тұратын колоннамен тасымалдаған кезде оның құрамында жүкті осы түрін тасымалдауға арналған резервті бос автокөлік құралының болуы міндетті. Резервтік автокөлік құралы колоннаның соңында жүруі тиіс. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.